Сәлем достар, бүгінге өте оңай математикалық сұрақтар дайындап қойдым. Былай жасайық. Егер барлығына дұрыс жауап берсең, лайк басасың, ал қателескен болсаң, пікір қалдырып, міндетті түрде каналыма жазыласың. Кеттік көрейік. 12 қосу 8. 20 минус 5. 3 көбейту 4. 20 бөлінген 5. 4 көбейтілген 5-ке қосу 10. Айгүлде 8 алма бар. Ол тағы 4 алма сатып алды. Айгүлде барлығы қанша алма болды? 8-дің 25% қанша? 10 көбейту 10. 25 қосылған 15. 50 азайтылған 30. 5 көбейту 2. 100 қосу 200. 100 азайту 25. 10 бөлу 2. 20 бөлінген 4 қосу 6. Шаруада 5 тауық бар. Әр тауық 2 жұмыртқа туады. Барлығы қанша жұмыртқа болады? 0,175 қосылған 0,125. 6 көбейту 3. 100 бөлу 4. Пойыз сағатына 30 км жүреді. 2 сағатта қанша километр жүреді? 7 көбейту 5. 50 қосу 25. 8 көбейту 2. Дүкенде 1000 теңгенің кітабына 25% жеңілдік жасалды. Жеңілдік мөлшері қанша? 10-ның 50% қанша? 18 бөлу 6. 9 көбейту 3. 6 көбейту 2 минус 5. 80 азайту 40. Пицца 4 бөлікке кесілген. Егер сіз 2 бөлігін жесеңіз, пиццаның қанша пайызын жедіңіз? 30 бөлу 3. 50 бөлу 10. 10-ның 2-ден 1 бөлігі қанша? 12 бөлу 3. 34 қосу 16. 42 бөлу 7. 15 бөлу 5. 9 көбейту 3 қосу 12. Талғатта 20 кәмпит бар. Ол достарына 10-ын берді. Талғатта қанша кәмпит қалды? 11 көбейту 2. Шоколадтың бағасы 600 теңге. Ал сен 3 данасын сатып алдың. Сен қанша теңге төледің? 4 көбейту 4. 15 азайту 9. 20-ның 4-тен 1 бөлігі қанша? 0,5 санын бөлшек түрінде жаз. 2,5 қосылған 1,5 қанша болады? 50 бөлу 10 қосу 8.
8 бөлу 2. 2 көбейту 12. Көйлек $4000 тұрады. Оған 10% жеңілдік бар. Жеңілдік қанша? Осымен сұрақтар бітті, достар. Қалай болды? Оңай ғой, иә? Бірақ басындағы келісімді ұмытпаймыз. Пікір қалдыру, лайк басу және каналға тіркелу. Сау болыңдар.